Bundan bulay elde jemkorluk turalı xabarlagan azamattar 15 milyon tenge şamasında siyak aladı. Bu turalı Sıbaylas Jemkorlukka Karşı İs-Kıymıl Agentliginin ökili xabarladı. Айтуынша, Қазақстанда жыл басынан бері қылмысты ашуға көмектескен 76 адамға 29 миллион теңге көлемінде сыйақы берілген. Оның ішінде 33 мемлекеттік қызметші алғыс хатпен марапатталды. Бүгін осы тақырыпты егжей-тегжейлі талқылау үшін студиямызға Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің ресми өкілі Данияр Бегайдаровты шақырдық. Данияр мырза, студиямызға қош келдіңіз. Қайырлы кеш. Я, мына енді өкініш көрі жемқорлық қазір елімізді дамуына кедергі жасап отырған үлкен бір дертке айналғаны өкініш көрі жасырын емес. Онымен күресіп те жатырмыз. Кей жағдайларда нәтижесі бар, кейде нәтижесі болмай да жатады. Осы тұста мына кеселмен күрестің жаңа түрі жемқорлық туралы хабарлаған адамға сыйақы тағайындау. Өзінің жемісін беріп жатыр ма? Жоқ әлде бұл жаңа тәсіл емес па? Бұл негізінен 2020 жылы енгізілген өзгерістер 10%-дық сыйақы беру. Қазіргі кезде мысалға өткен жылда 45 адам сыйақы алса, биыл 76 адамға дейін жетті. Өткен жылы есімде тұр болса, 8 адам сыйақы мемлекеттік қызметшілер алса, биыл 33 мемлекет қызметші. Бұл неліктен байланысты? Ол бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдерінің белсенді жұмысына да байланысты. Өйткені біз хабарлама берген сайын, не ғұрлым біз көп хабарлама беретін болсақ бұқаралық ақпарат құралдарына, соғұрлым көп бізге хабарламар түседі. Сонымен қатар бұл әрбір хабарлаған азаматтың құқықтары, заңды құқықтары белгіленді. Қазіргі таңда өткен жылы жаңа заң қабылданды, олардың қорғауы күшейтілді. Хабарлаған азаматтардың мемлекеттік қызметші болсын, басқа да қызметте істеп жүрген қызметші болсын, қазіргі таңнан бастап 3 жылға дейін жұмыстан шығару, тәртіптік жаза қолдану, немесе оның конфиденциалдық ақпаратты беру жауаптылыққа тартылады. Және де оларды тәртіпке тарту, және дисциплинарлық тәртіпке тарту, немесе жұмыстан шығару 3 жыл бойы заңмен бекітілген болмайды. Егер де ондай жағдай болатын болса, Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің өкілінің қатысуымен комиссия құрып, сонда ғана шығаруға болады. Иә, анықтығын анықтау керек қой. Не үшін олардың жұмыстан шығарып жатқанын? Иә, өйткені ол хабарлады, мүмкін оған жұмыстағылар бір белгілі бір қысым жасап жатқан шығар деп. Бұл енді жаңағы ақпарат берген адамның қауіпсіздігіне қатысты, иә? Ал жалпы енді 15 миллион теңге менің түсінгенімше бұл енді аса ірі көлемде жемқорлықты. Әрине, ол мысалға әртүрлі хабарлама келіп жатыр. Мысалға соңғы айтқан ақпаратым Астана қаласында екі азамат, біреуі 4.4 миллион, біреуі 3.3 миллион алған. Біреуіншісі ол хабарлау, ол квазимемлекеттік мекемеге орналастыру үшін бір делдалға ақша беруге итермелеген, ол бізге хабарлаған. Сол ақшаның сомасы 44 миллион болған, 4.4 миллион оған 10%-дық сыйақы. Бұл кәдімгідей Сыбайлас жемқорлықпен күресу жолындағы үлкен бір күш сияқты қолданылады. Жақсы, енді менің түсінгенім бойынша бұндай ақпаратты тек қана мемлекеттік қызметшілер емес, кез келген азамат сондай әрекет тап болып жатса хабарласа алады. Әрине. Қайда, кімге хабарласу керек? Бізде осы сізге площадканы қолдана отырып хабарлайын деген, бізде 14-24 деген кол орталығы жұмыс істейді, ол 24-7 жұмыс істейді, күні түні бойы ден қояды, әрбір хабарлама қабылданады. Осы 14-24 кол орталығына хабарласуға шақырамыз азаматты, белсенді азаматтарымызды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы әрекет, әрбір хабарлама біздің еліміздің дамуына және де халқымыздың жағдайын жақсыртуға және осы дертпен күресуге белсенділігіңізді салуға шақырамыз. Иә, септігін тигізеді деп ойлайсыз ғой. Әрине. 14-24 бұл мобильді байланыс телефон арқылы ма, жоқ әлде кез келген нөмірінен хабарлассаңыз, 14-24 ұялы телефоннан хабарласуға да болады. Сонымен қатар бізде де өңірлік антикор департаменттері бар, сонда да хабарласа болады. Немесе бізде әртүрлі телеграм канал, чатбот бар, сонда да хабарласса болады. Барлығы 24-7 жұмыс істейді. Жақсы, енді сіздерге көптеген ақпараттар келіп түсіп жатыр ғой. Жалған ақпарат берген жағдайлар болып жатыр ма? Негізінен мұндай ақпарат бірең-сараң, ондай өткен жылы, биыл да болған жоқ. Бірақ та қылмыстық жауаптылық көрсетілген.
Егер де жалған ақпарат берілсе, біреуді жала жапса, өзінің мысалға теріс пиғылымен жауап жапса, онда қылмыстық жауаптылық көзделген. Бұл қылмыстық жауаптылық 419-шы баптың қылмыстық кодексінің 419-шы бабымен реттеледі. Жазасы қандай? Жазасы ең ауыр 10 жылға дейін. Бас бостандығынан айыру, иә. Жақсы. Енді осындай сыбайлас жемқорлыққа қатысты тіркеліп отырған қылмыстық істердің ең көбі қай өңірлерде кездеседі және қай салаларда кездеседі? Өңірді енді тіркеліп атқанын айтпай қояйын. Енді қазіргі кезде ең көп хабарлаған азаматтар Қарағанды облысы, Ақтөбе облысы және де Батыс Қазақстан облысында. Ең белсенді біздің сыбайлас жемқорлыққа қарсы тұратын белсенді азаматтарымыз сол өңірлерден шықты деп айтуға болады. Жалпы сіздерде мынандай мәлімет бар ма? Мына жемқорлыққа, жемқорлықтың кесірінен мемлекеттің бюджетіне қаншама миллиондаған, мүмкін миллиардтаған теңге шығын келіп жатыр жыл сайын. Шығын өте көп. Ол қазір айта алмаймын, өйткені анықталғандар бар, анықталуда жүрген бар, тағы-тағы басқалар. Өйткені сыбайлас жемқорлық ол жасырын қылмыс. Екі кісінің келісімімен басқалар білмейді сондай қылмыс. Сонымен қатар қазіргі кезде өте көп анықталып жатыр. Сіз білетіндей 1 триллион 09 миллиард теңгедей мемлекетке қайтарылды. Ол анықталған сыбайлас жемқорлық фактілерінен анықталған мемлекетке қайтарылған. Қазіргі ол ақшалай активтер тағы мемлекетке қайтарылып, халқымыздың игілігіне жұмсалып жатыр. Сонымен қатар қылмыстық істер бойынша 200 миллиардқа дейін шығын өтелді. Негізінен қай сала бойынша көбірек анықталып жатыр жемқорлық? Бұл әрбір салада баршылық, бірақ та айта алмаймын енді бүкіл салада. Өйткені бізде мемлекеттік қызметшілердің адал, әділ, парасатты азаматтар өте көп. Бірақ арасында арың-бірең саран бірғымалақ бір қарын май шертеді. Иә, солай ғой. Бірақ бүкілі жұмыс істеп жатады, өзін шынайы парасатты болып, адалдық неменелеріне қарамай, уақытына қарамай өзінің уақытын бөледі, жанұясынан бөлініп уақытын бөледі. Бірақ та сондай араларда бір кісілер сыбайлас жемқорлыққа белсенді, қалай айтсам, тартымды кісілер табылады да, олар бүкіл сол жұмысты құртатын кісілер бар. Енді сұрағыңызды қайталап жіберсеңіз, қандай болды? Қай салада негізінен көбірек тіркелген? Қай салада ең көп қылмыс қазіргі кезде ол анықталып жатқандай, бұл өткен жылдары білім беру саласында, ол ішкі істер органдарының қызметкерлерінің арасында сондай болып тұрады. Бірақ ішкі істер органдарымен бірлесіп қазіргі кезде сол іштегі індетпен күресудеміз. Тағы да бір сұрақ қысқаша ғана. Пара, мысалы үшін, бір кісі жұмысқа орналасайын деп келді. Одан пара сұрады. Сіздерге келіп осындай менің пара сұрап жатыр деп анықтады. Ал мынандай жағдайда бола ма? Бір кісі келіп, мысалы үшін, сізге пара беріп жатыр. Сіз өзіңіз бардыңыз да, мына кісі маған пара берейін деп жатыр деп арыз жаздыңыз. Ондай мәселелер тіркеле ма? Өте көп. 33 факт хабарлаған мемлекеттік қызметшілер, хабарлаған әділ, адал жұмысын жасап жүрген кісілер, осы 33 кісі уже хабарлаған. Яғни пара беруде, пара алғанда ол да қылмыс, екеуі де қылмыс. Әрине. Жақсы, Данияр Мырза, студиямызға келіп, өзіңіздің ойыңызды, пікіріңізді білдіргеніңізге алғысымызды білдіреміз. Ісіңізге сәттілік тілейік, аман болыңыз. Рахмет.